Орал қаласының Зашаған кентіне қарасты Балауса шағын ауданының тұрғындары электр жарығының жиі өшіп қалатынын айтып, арнамызға мұңын шақты. Қыстың көзі қырауда жарық өшсе, жылу да жырап, тұрмыстық техниканы қолдану мүмкін болмайтын көрінеді. Әкімдікке барып, арызын айтқан зашағандықтар мардымды жауап ала алмапты. Әріптесім Айым Сүлейменова тұрғындардың базынасын тыңдап қайтты. Әлсізді свет сөне береді. Жел жоқ болса сөнеді. Ал қалай сөнетін түсінбейміз. Айтып жатырмыз, депутатымыз бар, әкіміз де бар, ешқандай нәтиже шығып жатқан жоқ. Зашаған кентінде жүздеген отбасы түтін түтетіп отыр. Тұрғындар электр жарығының жиі өшіп, ұялы байланыс сапасы жыл санап, нашарлап бара жатқанын айтады. Бір күн бұрын құлаған жарық бағанасы тұрғындарды әбден әбігерге салған. Шетте балалық отбасылар суық бөлмеде ас сусыз отыруға мәжбүр болған. Олардың айтуынша, осымен екінші мәрте құлаған бағана әу баста дұрыс бекітілмеген. Құлаған жағдай жаңа, мынада Құдай сақтап, адам болған жоқ, балдар болған жоқ, көшеде адам тұрады. Мына жерде остановка да жоқ. Остановка анандай жерде тұр. Автобустар мына жерде қар ашылмайды. Өмір не болмайды? Енді столбаны айтсақ біз осы мәселе, қарғарай құттай жылжытып қояқ деп. Олар жылжытпай тұр. Әкелетті орнына қасат-қасат қойып кете береді. Интернет мәселесі. Интернет вообще сүйтінгенде интернет жоқ мына жерде. Ал қана қаладан 300-400 шақырым жердегі шалғай аудандарда сүйт бар. Сүйт бар, интернет бар. А бізде жоқ. Белгілі болғандай, электр бағанасын Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлері қар тазалау жұмыстарын жүргізу кезінде түйіп кеткен. Апатты жою мақсатында арнайы бригада жұмыстанып, жарық қайта қосылды дейді Зашаған кенті әкімінің орынбасары. Шенеуніктің айтуынша, бұл аумақтағы Балауса, Болашақ аудандары Деркөл кенті арқылы электр қуатымен қамтылып отыр. Қар тазалау жұмыстары кезінде арнайы техника КАМАЗ электр бағанасын түйіп құлату фактісі анықталған болатын. Сол кезде бізде арнайы мамандар барып, былай айтқанда фиксация жасап, аталған орынды қалпына келтіру жұмыстарын кешкі сағат 17:00-ге дейін қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Сондай ақ зашағандықтар қар тазалау жұмыстарының баяу жүргізіліп жатқанына қапалы. Тіпті арнайы техника кейбір көшеге ат ізін салмайтын көрінеді. Биыл көшелерде қаңғыбас ит те көбейген. Кеше мінекей қар ашып кетті. Мына Уәлихан көшесінің мысалға тротуарын ашымай кетті. Ол жүретін жол жоқ, проезжий частімен жүреміз. Ол проезжий часть дейтін мына тайғақ және біздерге бір шалдарға құлақ қалатын болса ғанадан бір жеріміз сынып жарақат алып жатып қаламыз. Әкімдік өкілі келтірген мәлімет бойынша Зашағанда мердігер мекеме екі ауысымда қар тазалау жұмыстарына кіріскен. Әр ауысымда 25 арнайы техника, 44 қызметкер жұмылдырылған. Асылжан Хайрулин: басты көшелер мен жаяу жүргіншілер жолы аялдама аумағын ақұлпадан тазарту жұмыстары жалғасатынын жеткізді. Ал алдағы жылдары электр желісін жаңарту жоспары жоқ. Атқарушы орган қолайсыз ауа райы кезінде электр желілері зақымдалып, жарықтың ажырау проблемасы жиілейтінін растаумен шектеліп отыр. Айым Сүлейменова, Марлен Искалиев, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.